Еуропада қымбатшылыққа қарсы ереуіл тоқтар емес. Бельгияның ірі кәсіподақ ұйымдары бірнеше қалада шеру ұйымдастырды. Мемлекеттік және жеке сектор қызметкерлері жұмысты қойып наразылық акциясына қатысты. Жолаушы тасымалдаумен айналысатын компания өкілдері қызмет көрсетуден бас тартқандықтан қоғамдық көлік қозғалысы қиындаған. Шерушілер соңғы 40 жылда болмаған қымбатшылық пен экономикалық дағдарыс қажытқанын айтады. Жалақымыз көтерілмейді, ал баға күн сайын өсіп барады. Үкіметтен жалақыны көтеруді, индексация жасауды талап етудеміз. Нәтиже болмаса, біз ереуілді жалғастыра береміз. Үкіметтің қабылдаған теріс шешімдерінің кесірінен кедейлердің саны көбейді. Тапқан айлығымыз түкке жетпейді. Байларға, алпауыт компанияларға сән салтанат салығын көбейту керек.